Құрметті оқырмандар, әңгіме басталмас бұрын лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Және бізді қай қаладан тыңдап отырғандарыңызды да жаза кетіңіздер. Мен ауылдың шетінде жатаған 2 бөлмелі лашықта өмір сүрген қыз едім. Күн сайын таңертең тұрып қораға жүгіретін, шелегімен сүйретіп су таситын, пеш жағатын, іні-сіңлілеріммен нан таласып өсетін балалық шақ менің тағдырымның ең тұнық беттері болып қала бермек. Мен үйдегі жалғыз сұлу қыз едім. Әкем сондай жуас, мейірімді жан болатын. Маған күнім дейтін, басымнан сипап, құлыным, сен бір күні аспанда жарқырайсың деп күлімсірейтін. Сол сөздерге сеніп өстім. Ағам, сіңлілерім, інілерім бәрі анама тартқан еді. Мен ғана тек әкеме тарттым. Анам бізге көбіне салқын қабақпен қарайтын. Жұмысы, уайымы көп болды ма, әлде жүрегінің түбінде бізге деген реніш болды ма, білмеймін. Бірақ ол біз үшін ешқашан уайымдап қам жемейтін. Мектеп формасы жыртылса да жаңасын әпермейтін. Киімді көбіне апайларымыздан киіп өстік. Соған қарамастан мен әрдайым таза, жинақы және көзге түсетін қыз болуға тырыстым. Бала күнімнен ән айттым, радиодан шыққан ескі әуендердің бәрін жатқа айтатынмын. Мектепте ән салып жүріп, кештерде танылып, ауылдың кішкентай жұлдызына айналдым. Ән айтқанда бәрі тына қалатын. Ал менің жүрегім дүрсілдеп өмірге ғашық болып кететінмін. Арада жылдар өтіп жатыр. Мен де бой жетіп, ұзын бойлы, сұлу қыз болдым. Ел сүйсінетін даусым бар. Түрімде, мүсінімде жігіттерді тамсандыратындай еді. Ағам ол жылдары мектепті әлдеқашан бітіріп Астанада жұмыс жасап жүрді. Қара торы сұлу жігіт еді. Құрбыларым жиі айтатын. Астанадан жұмыстан келген еді, кеш келген еді. Ішім ауырып тұр деп жатып қалды бірде. Жолдан ұшынып қалған деп ойладық. Сол күні әке-шешем тойлап қонаққа кеткен. Таңға жоқ келді. Әдеттегідей бәріміз ұйқыдамыз. Таңертең ағамды ояттық, тұрмады. Түскі уақытта ояттық, тұрмады. Сол күні ағамнан айырылғанымызды кеш білдік. Өкініш өртенді. Ол ағайда жұмыстан енді келіп, шай тамағын ішкелі жатыр екен. Орнынан атып тұрып, құралдарын алып үй жаққа қарай жылдам тұрды. Әлі де үміттеніп келемін. Ағам тек есінен танып ұйықтап жатқан секілді, бірақ олай емес екен. Бұл өмірден қоштасқаннан кейін әкеме бұл өте қатты бір соққы болды десем болады. Ол екеуі күн сайын ақша жинап, өз қолдарымен жаңа үй тұрғызамыз деп армандап жүретін. Қаншама жоспарлар, армандар бәрі әп-сәтте күл-талқан болды. Ағамның 40-ын өткізуге дайындалып жатқан едік. Үйдің іші азалы, үнсіздікке толы. Көңілім алаңдап, жүрегім ауырып тұрса да жамандыққа қимай жүрдім. Сол күні әкем мал сатып алам деп үйден шыққан, бірақ сол сапар қайтып оралмас жол болыпты. Сөйтіп жүргенде ақыры бір күннен кейін сүйегін таптық. Қораның артқы жағында орналасқан. Ескі ашық құдықта. Ол құдықтың беті баяғыда ескі шифрмен ағашпен жабыла салған еді. Әкемнің аяғы тайып кетіп, ішіндегі тат басқан темірге қара құсы тиіп, сол сәтте өмірмен қоштасқан екен. Анам жесір атанғалы әбден бұзылды. Бұрын әкемнен бата алмай жүрген екен. Алдымен қайныларымен, кейін көрші еркектермен жақын болғанын естідім. Түрдесің түрде жоқ, сонда деймін, қай жеріне қызыққан екен еркектер. Кәдімгідей былшиған, қарны салақтаған әйел. Үнемі қолтығынан иіс шығып жүретін. Бірақ сондай болса да еркектермен жақын болып жүрді. Мен оянып кеттім. Анам орнымда жоқ, шошып кеттім. Бір жағдай болды ма деп. Әлгі сарайдан жатқан бір түрлі дыбыс шықты. Жетіп барып есікті ашқанымда, көрген көзімді еріксіз жұмып алдым. Есікті ашқанда анамның нашар иісімен көрші еркекпен басқа жерден шыққан иістері бұрқата қалды. Анам жалаңаш, еркек жартылай. Сөйтіп олар өз дегенін жасап жатыр екен. Қаншалықты жеркенгенімді сөзбен айтып жеткізу қиын болды.
айы басталған еді. Астана күніне концерт қойылатын болып, клубтағы ағай көлігімен үйге келіп мені алып кетті. Бұрыннан солай әкетіп жүретін. Жасы 40-тан асқан, дайындық басталып, өзімді әнге арнап, беріліп ән шырқап бәрін ұмытуға тырыстым. Менен бөлек оқушылар жігіттер қыздар болды. Әлгі ағайым қайтар уақытта көлігіне бәрімізді тиеп үйіне таратып жүрді. Тек мені ғана қалдырды. Кәдімгідей батып кеткен. Үйдегі дайындықты кешкі 6-да шыққан едім. Түнгі 10:30-ға дейін дайындық болды. Одан оқушылар таратып 11-ден асып барады. Әлгі ағайым қайтар жолды басқа жаққа бұрып алып кетті. Ішім алай-дүлей. Жақында ғана анам мен көрші еркектің бір-бірімен алысқаны көз олмай келді. Мына ағайды соны жасайтындай көрінді. Ағай, неге басқа жол, қайда баратырмыз деп қорқып, әсер дегенді айттым. Ол маған бұрылып, сені жарқыраған жұлдыз болу үшін дайындықтың бірінші сатысынан өткізейін деп жатырмын деді. Егер әнші болып бай болғың келсе, бәріне көнесің деді. Сөйтіп, көлік айдалаға тоқтады. Әлгі ағайым есігін ашып, мені, егер сен бүгін барыңды көрсетсең, сенің қызыңды бірінші мен көрім керек. Алдағы уақытта сені танымал әнші қыламын. Қазақстанның атақты әнші етемін деп ағайым өсті. Оның жаман қылық жасайын деп тұрғанын біліп, сезіп, қашып кеткім келді. Бірақ қашып кете алмадым. Ол мені әбден қорқытты. Егер бұл жағдайды айтсаң, өзің масқара боласың деді. Сүйретіліп үйге келдім. Анам жоқ екен. Оның қаңғуымен қыдырыс таусылмайтын болды. Тағы да көрпе астына тығылып жылап жатырмын. Сондай қорланатынымды неге алдын ала білмедім екен деп. Ұзамай әлгі ағаймен жақын болып, көңілдесі болып біраз жерден бас жүлде алдым. Ол жүлдені ақшамен емес, басқа жолмен таптым. Мектеп бітіруге таяп қалғанда бір сайысқа бардым. Жюри ең үлкендеу қарт кісі екен. Сонымен бірге болу керек болды. Балғын жас денемді сыйладым. Атақ үшін әлгі сорлы шалға сорланып айтқанын қылдым. Ертеңіне ұшынып ауырып қалдым. Бояумен әзір жасырынып әрең дегенде сахнада тұрдым. Бас жүлде алдым, бірақ еш уақытта қуанған емес едім. Мектеп бітіруге санаулы күн қалғанда сыныпта құрбымның ағасы әскерден келіп, мектептегі ұстаздарына сәлем беруге ішке келді. Біздің мұғалімге сәлем беруге келген ғой. Сыныпта отырғанбыз. Көбіне сабақ бола бермейтін. Бітіруге дайындық деп апайлар сабақтан босатып қойған. Әлгі сыныптасымның ағасы кіріп келгенде алғаш рет жүрегімді етті. Алғаш рет жігітке ғашық болдым. Баяғы ауылдан көретінмін. Бірақ бұлай аса мән бермеген екенмін. Әлгі жігітке тесіліп қарап қалыппын. Ол да маған күліп қарағандай болды. Сөйтіп, содан сыныптас құрбыма жабысып, ағаңа ғашық болып қалдым. Ол сондай өзгеріп кеткен. Мәссаған, алғаш рет ғашық болып қалдым деп, сол жерде бүкіл қыздар еститіндей ашық айттым. Ертеңіне сыныптағы құрбым мәз болып келді. Сені ағамда ұнатып қалыпты, кездесуге шығасың ба деп қарап тұр. Иә, кездесуге шығамын. Нешеде екен дедім. Бұлай біздің алғашқы кездесуім болды. Өлерде ғашық болдым. Ол жігітті мен десе баяғын барлығына дайыр болды. Мектеп бітірген соң кешкі отырыста кездестік. Сол күні етекірім жоғып келетін күн еді. Соны пайдаланып әлгі жас еш уақытта төсекте болмаған ғашығыммен жабысып, оны дегенмен жеттім. Сол түні бірге болған біздер махаббатқа күйіп, мен аттестат алғанша кездесіп жүрдік. Аттестат алған бойда ол мені алып қашып әйел етті. Ата-енем мені жақтырмай біраз жыл бойы бөлек тұрып, осы жылдары ғана арамызға сыйластық бар. Күйеуіме ғашық болғаным сонша атақтан, әншіліктен бәріне бас тарттым. 18 жасымда тұрмысқа шығып, 28 жасымда құрсақ көтердім. 10 жыл бойы емделдім. Неше түрлі инфекция болды. Күйеуіме айтпай емделдім. Күйеуім үнемі военный жұмыста жүргесін көп сырымды біле қоймайтын.
Десе де Аллаға шүкір, мені еш уақытта тастап кетпеді. Анаммен араласпаймын. Бауырлармен де араласпай кеттім. Інілерім әр қалада қаңғып жүр. Сіңілдерім анам және мен сияқты жеңіл жүрісті болған екен. Ата-енем сол үшін де мені жақтырмаған шығар. Құдағи деп анамды үйіне шақырмаған. Себебі ол оның қандай әйел екенін білген екен. Бір жылдар естідім, анам айтыпты, шалқардың ең тәуірі қызын біз алған екенбіз деп. Сол кезде ішім алай дүлей болды. Барлығы анамның кесірі ғой. Бірақ өзімнен де кінәм бар. Марқұм әкем біраз уақыт бойы әнші болма қызым деп жиі айтатын еді. Тыңдамап едім. Әттең, әкеме еркелеп, бұртиып жүруші едім. Кезінде мені алдап, керемет сені әнші қыламын деген ағай түрмеге түскен екен. Тағы да оқушы қызды білгенін жасапты. 8-ші сыныпта оқитын әкесі біздің туысымыз, анамның көңілдесі болған екен. Оның шешесі қызы үшін күресіп әділ жаза орнатқан екен. Қалай, кезінде көз жасыма қарамай сотталған ағайда қызы абыройын төккен әке де мені қорлап еді. Менің жылап айтқан қарғысым орындалыпты. Бірақ туыс сіңіліме жаным ашиды. Тағдыры олай боларын білмедім. Тек әлгі екі азғын жазасын алса екен деп қарғап едім.